аманат партиясының республикалық сайлауалды штабы мүшелерінің өңірлердегі сайлаушылармен кездесулері жалғасуда бүгін партиялықтар шымкент қаласына барды штаб мүшелері қаладағы бизнес қауымдастық өкілдермен шағын және орта кәсіпкерлік мәселелерін талқылады бұдан соң шаһар тұрғындарымен жүздесті онда инфрақұрылымды дамыту және жалпы баспана мәселелеріне қатысты пікір алмасты сонымен қатар алдағы саяси науқан барысы жайлы мағлұмат беріліп партияның сайлау алды бағдарламасы таныстырылды мұнан соң аманат партиясының өкілдері қаладағы белсенді ұзақ өмір сүру орталығына барып аға буын өкілдермен зейнет жасындағы адамдардың өмір сүру жағдайы туралы сөйлесті штаб мүшелері шымкенттегі өзін өзі жұмыспен қамтыған жастарға жолығып сайлауалды бағдарламасын талқылады